Алматы облысында Б корпусындағы мемлекеттік қызметкерлерге арналған кешенді аттестацияның екінші кезеңі өтіп жатыр. Бірінші кезеңде тест арқылы олардың кәсіби деңгейі мен атқарып жүрген қызметіне сәйкестігі анықталса, бұл жолғы сынақ әңгімелесу түрінде өтті. Жетісу жерінде жалпы саны 5800-ге жуық мемлекеттік қызметкер кешенді аттестация тапсыруы тиіс. Қазір 360 адам екінші кезеңдегі сұрақ-жауаптардан сүрінбей өтті. Араларында көрсеткені білім біліктілігіне сәйкес лауазымын жоғарылатуға ұсынылғандар мен қызметі төмендеген мемлекеттік қызметкерлер де бар. Өзіне сенімді және өз жұмысын жақсы білікті білетін қызметкерлерге бұл шектеу бола алмайды деп ойлаймын. Комиссия мүшелеріне, яғни осындай сұрақтарына қанағаттымын және сұрақтар тек қана жұмыс бабымен ғана қойылып, өте орынды қойылғанына көзім жетті. Деңгейлеріне қарап отырып, 26 адам жоғарылатуға жатады деп біздің комиссия ұйғарым шығарды. 5 адам өзінің қызметіне сай емес, төмендетілетін қызметке жіберілді. Мен ойлаймын, бұл болашақта мына кәсіби аппарат құруға, мемлекеттің экономикасының нығаюына, басқа жағдайларына үлкен халыққа қызмет етуде әсіресе үлкен өзінің әсері болады ғой деп ойлаймын.